Қарашаның 1 мен 5 аралығында Петропавлда балалар спорттық ойыны «Мен чемпион» жобасының республикалық кезең өтеді. Бүгін облыс орталығына еліміздің 5 өңірінен байрақты бәсекеге қатысушы командалар келіп жетті. Темір жол вокзалынан дүбірлі додада бақсын айтын ұл-қыздарды қарсы алған әріптесім Байболат Құлтанов жалғастырсын. Алматы-Петропавл бағытындағы жүрдек пойыз сағат 1-ге 5 минут қалғанда темір жол вокзалына келіп жетті. Перронға жиналған жұртшылық балалар спорттық ойыны «Мен чемпион» жобасына қатысушы Маңғыстау облысының өрендерін қарсы алуда. Республикалық жарыста дарабоз құрабасының ұл-қыздары жеңіске жету үшін барымызды саламыз дейді. Біз осы сонау Маңғыстаудан Петропавлға келіп отырық. Біз осы топта 6 бала, 6 қыз Петропавлскіге біз башүлден алуға келдік. Біз осы башүлден алмай Маңғыстауға оралмаймыз деген үміттеміз. Сондықтан біз башүлден алуға тұрсамыз. Біз соған барынтамыз саламыз. Алыстан аттерлетіп келген Маңғыстау облысының құрамасы сайысқа тыңғылықты жаттығыпты. Тіпті бұл ұл-қыздардың байрақты бәсекеде қолдау беретін ұрандары да бар. Біздің ұран салауатты өмірге жан салатын, спортқа көрермені там салатын, дарабоз дара шығып алға өрле, Маңғыстау түлегіне жар салатын. Ал осы сәтте келесі темір жолға Қарағанды омбы бағытындағы пойыз келіп тоқтады. Атырау, Батыс Қазақстан, Ақмола және Қарағанды облыстарының өрендерін жерлестеріміз ыстық ықыластармен қарсы алды. Республикалық сайыста Қарағанды облысының намысын облыс орталығындағы нөмірі 58-ші орта мектептің оқушылары қорғамақ. Енді алдағы жарысымыз ойдағыда өтіп, тока жеңістеп, жеңіске қарай ұмтылып, командаларымыз дайындап келдік. Жалпы байрақты бәсекеге еліміздің әр өңірден 16 команда қатыспақ. Сайыста 192 оқушы түрлі қиындықтардан тұратын тапсырмаларды орындайды. Бұдан бөлек ұл-қыздар бос уақыттарында қаламыздың көрікті жерлерін аралайтын болады. Командаларға әрбір қаланың мектебі жауапты. Олармен әртүрлі мәдени шаралар өткізеді. Сонымен қатар бізде Нептун аквапаркын және Абылай хан резиденциясын және музейлерді де экскурсиялар жоспарланып қойылған. Жарысқа қатысушыларымыздың бәрінің тамақтануы және тұрғылықты жерлері бәрі тегін. Ол осы біздің ұйымдастырушылардың атынан. Айта кетейік, Петропавлда республикалық балалар спорттық «Мен чемпион» жобасы Қарашаның 1 мен 5 күндері аралығында өтеді. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.